Баршаңызға сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер! Сіздер Ажарка каналындасыздар. Подписка, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Біз бүгін менің описаниеден көргендіктеріңіздей, менің бір күнім. Біз қазір уже автобусқа отырып, кино көруге баратын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Пока что біз автобус күте тұрамыз. Достар, біз уже жетіп қалдық. Кішкене жаяулатып жүрсек, уже келдік. Сонымен билет алып, жейтін заттар алып, киноға кіретін боламыз. Достар, біз уже киноға кіретін уақыт болды. Қазір кішкене 5-6 минуттан кейін кіреміз. Біз маған заттарымызды алып болдық. Сонымен кинода кездескенше, достар. Достар, біз мына кинотеатрда отырмыз. Қазір 1-2 минуттан соң кино басталатын болады. Достар, бізге кино ұнады, қатты қызық екен. Сіздерге де келуге советую. «Момо кролик» кино мультфильмі, келсеңіздер болады кішкентай балалармен. Бізге қатты ұнады. Сонымен біз автобус күтіп, үйге қайтайын деп жатырмыз. Біз остановкадамыз. Біз осы үйге жеттік. Сонымен менің бір күн влогым осы киномен ары бері барып келем дегенше, бір күнім осылай зымырап өтіп кетті. Баршаңызға сау болыңыздар, достар! Менің каналыма подписка, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Басыңыздар, басыңыздар. Көріп тұрған жоқпын, сен баспадың. Болды, басты. Сол, баршаңызға сау болыңыздар!